Ассалаумағалейкум, құрметті отандастар, құрметті жерлестер. Бүгінгі көріп отырған бағдарламаларыңыз тіл мәселесі төңірегіндегі тақырыпты қозғап отырғандығы мені ерекше қуантып отыр. Неге десеңіз, қаны қазақ, жаны қазақ азамат есебінде, Қазақстанның азамат есебінде, патриот есебінде менің үлкен жүрек қалауларымның бірі еліміздің барлық азамат-азаматшалары өзіміздің ана тілімізде, қазақ тілінде таза, емін-еркін әдеби нормаға сай сөйлесе деп тілеймін. Өйткені айтылып жатады ғой. Ана тілдің арың бол, ұятың боп тұрып етте өзге тілдің. Бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Әрине, әлемнің қаншама мемлекеттерінде, қаншама халықтардың өздерінің тілдері бар. Олар өз тілдерін жақсы көреді. Олар өз тілдерін қатты баға тұтады, құрмет тұтады. Сол секілді біздің де жадымыздан шығармайтын бір үлкен басты мәселеміз ол қазақ тіліне деген құрметімізді одан әрмен арттыруға тырысу. Қазақ тілінің болашағы біздердің қолымызда. Кезінде білектің күшімен, найзаның ұшымен қасық қаны қалғанша осы өскелең ұрпаққа, яғни бізге асыл мұра болып қалсын деп, қазақтың тілі өшпесін деп, үні өшпесін деп, ешқашанда қазақ деген жоқшылықты көрмесін деп, өзіміздің мәдениетімізді, жерімізді, тілімізді бізге ұлықтап, ұлы мұра есебінде қалдырып кеткен ата-бабаларымыздың қаны, оны ұмытпауымыз тиіс. Сол себептен ертеңгі өсіп келе жатырған бүлдіршіндер үшін, барлық қазақ атаулы жандар үшін біздің ең басты, яғни жастардың біздің ең басты мақсатымыз қазақтың тілін, қазақтың мәдениетін, қазақтың үнін, қазақтың әнін шартарапқа жар салып, мақтанып тұрып насихаттау. Қазақтың тілі деген ең әдемі тіл. Ол шынымен де солай. Әрбір халық үшін өзінің тілі ең әдемі. Біз егерде қазақтың тілімен, қазақтың мәдениетімен мақтанбасақ, баға тұтпасақ, құрмет тұтпасақ, ол тіл бізден басқа ешкімге керек емес. Қазіргі таңда өмір заңына сәйкес 21 ғасыр болғандықтан әрбір азамат кем дегенде 2-3 тілді меңгеруге тырысу керек. Соның ішінде қазақ баласына 2-3 тілді меңгеріп тұрған жерде өзінің ана тілін білмеу, өзінің қазақ тілін білмеу, ол үлкен ұят нәрсе. Мен түсінемін, кейбір адамдар қоршаған ортасының кесірінен қазақшасы біраз шорқақтау болып жатады, бірақ ол дейтін түзелетін нәрсе. Сол себептен одан қысылмаңыздар, ұялмаңыздар, тек қана алға ілгерілеу үшін жұмыс жасаңыздар. Қазақ тілін сіз міндетті түрде жетік меңгеруге тырысуыңыз керек. Ол сіздің үлкен басты мақсатыңыз. Осы сәтті пайдаланып, мен дейтін әлемдегі барлық тыңдармандарыма рахмет еткім келеді. Менің қай мемлекеттерде концертім өтіп жатсын, Америкада, Еуропада, Қытайда, Ресейде, барлық жерде мен қазақша ән айтқан кезінде қазақ тілінде жетік сөйлемесе де, тым болмағанда әнін орындайын деп, еліміздің азаматтарына құрмет көрсетейін деген ниетпен, қазақ тіліне құрмет көрсетейін деген ниетпен орындап келіп тырысып жатады. Сол үшін барлық әлемдегі тигірстарға, тыңдармандарыма рахмет. Қазақ тілі шарықтай берсін, қазақ тілі аман болсын. Тілімізді қадірлей берейік, қастерлей берейік, жақсы көре берейік. Hello dear ladies and gentlemen, we decided to shoot this video because I'm sure a lot of my dears around the world, they know Duman. They miss him. I hope you're very happy to see him because today we meeting after 2 years, my bro. Yes. After 2 years, you know, because of COVID, everything because of COVID. So maybe you can say something. OK， Hello， 大家好，我是杜曼，是狄老师的翻译之一。很高兴用这种方式又跟大家再一次见面。然后呢，今天我跟迪马西是快
快将近2年才见到，所以我们俩非常的兴奋，然后呢也彼此聊得非常的开心，所以用这种方式再一次跟大家打个招呼。 құрметті ағайын, біз сөз басын ағылшынша, одан әрмен қытайша бастағанымызға айып етпейсіздер. Оның себебін түсіндіре кетейін. Өздеріңіз көріп отырғандай, Думан осы IMCG жобасынан бері 5 жыл уақыт көлемінде мен қасымда жүріп, аға есебінде, дос есебінде қарайласып, менің аудармашым болып қызмет атқарған болатын. Сол аудармашылығын дәлелдеу мақсатында бірінші қытайша сөйлеп жүріп тұр. Енді бір-екі ауыз қазақша айтып жіберсеңіз, барлық бізді тамашалап отырған достарға, ағайын жұртқа, жекжат жора жолдастарға. Ассалаумағалейкум, экран алдындағы көрермендер, Димаштың тыңдармандары, өздеріңізге жалынды сәлем. Менің атым Думан. Өздеріңіз көргендей, Димаштың Джунгодағы көптеген тіл жағындағы аудармашылық қызметіне жұмыс істеп, көмек салып жүрген жігіттердің біріміз. Өздеріңізбен осылай экран арқылы жүздескеніме қатты қуаныштамын. Димаш екеуміз танысқалы да 5 жыл болды, және де карантин ауру себебінен 2 жылға жуықтай кезге алмадық. Ал бүгін қайтадан кездесіп, басымыз қосылып, қатты қуанышта отырмыз. Сосын осындай видео арқылы сіздермен сәлем жолдаудамыз. Өздеріңізге рахмет, Димашты қолдағандарыңызға, және де Димаштан көптеген туынды күтуді тілеймін сіздерге. Рахмет. Рұқсат болса, бір-екі ауыз толықтырып айтып жіберейін. Думан барлық қазақ жігіттеріне, қазақ халқына сай өзінің сыпайылығы, қарапайымдылық мінезінің салдарынан кішкене өзін дұрыстап таныстырмай тұр. Ол менің аудармашымның қызметін атқарғанмен, дегенмен өте талантты режиссер, өте талантты қазір. Жас режиссер емес. Жас режиссер болғанмен де қазіргі таңда үлкен көп сыншылардың жоғары бағасын алып жүрген, сонымен қатар үлкен болашақта үміт күттіретін өте талантты режиссер. Енді алдағы уақытта Құдай қаласа барлық ойлаған мақсаттарың, армандарың жүзеге асып, біздің жалпы халқымыздың атын үлкен деңгейлерде әуелетіп, асқақтатып шығаратынына кәміл сенемін. Сол себептен, Думан, my bro, I'm very happy to meet with you. Өте қуаныштымын, өте қуаныштымын. Баршаларыңызға сәлем. Сәлем, өздеріңізге жалынды сәлем. Аман болыңыз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Барлық менің тілеуімді тілеп отырған отандастарыма жалынды сәлем жолдағым келеді. Сонымен қатар барлық әлемдегі барлық қазақтарға, сонымен қатар алыс жақын шетелдегі әлем бойынша менің барлық тыңдармандарыма үлкен рахмет айтқым келеді. Барлық әлемдегі жерлестарға жалынды дұғай Думан екеумізден сәлем.